Жамбылды полицейлер ағымдағы жылдың 27-ші қыркүйегі мен 10-шы қазан аралығында өткізілген қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасының қорытындысын шығарды. Шара барысында апаттылықты азайтуға және жол көлік оқиғаларының алдын алуға жүргізушілер арасында жол қозғалысы қауіпсіздігі саласындағы талаптардың сақталуына бақылау жүргізуге, тиісті қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге, құқыққа қарсы іс-әрекеттерін уақытылы алдын алу және жолын кесуге ерекше назар аударылды. Сонымен қатар патрульдік полиция батальондарының қызметкерлері мас күйінде көлік құралын басқару, автокөлікті пайдаланудың бұзылу фактілерін жолын кесті. Автомобильді басқару кезінде телефонды пайдаланатын 700-ден астам жүргізуші анықталды. Жедел алдын алу іс-шарасының жүргізу кезеңінде полиция қызметкерлері жол қозғалысы ережелерін бұзудың 1897 оқиғасын тіркеді. Жол қозғалысы ережелерін бұзғаны үшін барлығы 224 көлік құралы айыппұл тұрағына қамалды.